Тікелей эфирдегі хабарымызды жалғастырамыз. Болды, дәл қазіргі сәттен бастап, қаражатымның басын құрап, қор жинаймын деген сәттеріңіз көп болған шығар көрермен. Ендеше біліңіз, сіз жалғыз емессіз. Жалақысы жоғары бола тұра, ешқандай жинағы жоқ. Ал азғандай жалақы алса, ақшаны жақсы жинай алатын адамдар бар арамызда. Бұл адамның ақша жинау қабілеті әркімнің өз икеміне байланысты екенін көрсетеді. Көпшіліктің ақша жинай алмауына, сонымен қатар оған не әсер ететіндігін қарастырып көрген едік, экранға зер салыңыздар. Әдетте адам ақшаны қара күнге деп жинайды. Сол үшін басында ақшаны сақтап қойса да, кейін өзін маңызды емес шығындардан шектемейді. Сондықтан қолыңдағы қаржының түбін көріп, жинаған ақшасынан да ала бастайды. Нақты мақсат қойыңыз. Мәселен, жаңа ноутбук сатып алу, үй жөндеу, немесе шетелге саяхаттау секілді. Ақшаны жинау оңай болу үшін алдымен тез орындалатын мақсатты таңдаңыз. Яғни, алға қойған мақсатыңызды жүзеге асыру үшін, оған керек қаражатты бір жыл ішінде жинай алатындай болу керек. Әрине, кірістің 10-15% жинағанда. Сол кезде қалтаңызда күнделікті шығындарға қажетті қаражат қалады. Мақсаттың болмауынан күтпеген жерден аса қажеті жоқ заттар сатып ала беруіңіз мүмкін. Көп жағдайда уайым қайғыдан, жалғыздықтан арылғысы келетіндер қажеті жоқ заттар сатып алуға бейім келетін көрінеді. Бірақ жаңа зат жан дүниеңізді аз уақытқа тыныштандырғанымен жабырқауыңыздың негізгі себебі ешқайда кетпейтінін біліңіз. Артық ақшаны жұмсап тастағысы келу. Бұл әдет бұрын қолына ақша ұстап көрмеген адамдарда жиі кездеседі. Егер ата-анасы балаға аз болса да, ақша беріп тұрмаса, оны дұрыс жұмсай білуді үйретпесе, және қонақтар сыйлаған ақшаны алып алатын болса, бала қолына түскен қаражатты біреу алып алғанша жылдам жұмсап тастауды ойлайды. Оның сол әдеті есейген шағында да қалып қоюы әбден мүмкін. Егер жалақыңыз жақсы, оның үстіне ойламаған жерден ештеңе сатып алмайтын болсаңыз, бірақ сонда да жинаққа салатын қаражат қалмаса, барлық шығыныңызды жазыңыз. Сол кезде қаражатыңыздың көп бөлігіне не нәрсеге жұмсалып жатқанын көре аласыз. Кейде адамдар қымбат пәтер жалдап тұрады, көлікті кредитке алады, немесе күнде тамақты үйде пісірудің орнына тапсырыспен сырттан алдыртады. Әрі қарай сізде екі жол бар: көбірек ақша табу, немесе кей шығындарды шектеу. Көктемнің шуақты күндері жалғасуда, күн ысыған сайын көзілдірікке деген қажеттілік арта түспек. Осы орайда аталған аксессуарды таңдауда қажетті кеңестер тізімін ұсынамыз, назарларыңыз экранда болсын. Көзілдірікті таңдаудың да өзіндік ережесі бар. Сырттан әдем болып көрінгенімен, арзан бағаға алынған көзілдіріктер көзіңіздің көру қабілетін төмендетуі әбден мүмкін. Күннен қорғайтын сапалы аксессуарды қалай таңдаған жөн? Біріншіден, сапалы көзілдірікке ие болғыңыз келсе, арнайы дүкеннен сатып алыңыз. Әрине, бұл жердегі баға көше базарынан қымбат болғанымен, есесіне күннің ультракүлгін сәулелерінен толық қорғайтынына нық сенімді боласыз. Екіншіден, арнайы дүкендерде көзілдірікпен бірге куәлігі беріледі. Мұнда көзге түсетін толқын ұзындығы нанометрмен белгіленеді. Есіңізде сақтаңыз, егер 400 нанометр болса, мұның күннен қорғайтын деңгейі төмен екендігін көрсетеді. Осында кезде басқа модельді таңдағаныңыз дұрыс. Сонымен қатар линзаның полярлы және фотохромды түрлері болады. Алғашқысы күн көзінен қорғаса, екіншісі қараңғы жерден жарыққа шыққан кезде сіздің көзіңізді қорғайды. Көзілдіріктің пластиктен немесе шыныдан жасалған түрлерінің қайсысы дұрыс? Шыны линза ультракүлгін сәулелерден толық қорғамайды. Ал пластикті линзаны алатын болсаңыз, тек қана жақсы фирмадан алғаныңыз дұрыс. Осы орайда қызыл, алқызыл және көк түсті көзілдіріктерді мүмкіндігінше азырақ қолдану керектігін айта кеткен жөн. Өйткені мұндай көзілдіріктен көз тез шаршайды. Көзілдіріктің пішініне де көңіл аударыңыз. Себебі көзілдірік үлкен болған сайын беттеріңізді жақсы қорғайды. Жалпы күн көзінен қорғайтын көзілдірікті таңдау қиын емес. Тек біз айтқан критерийлерді естен шығармаңыз. Күн жылынды, енді таза ауада тыныстап, серуен құруға асығыңыздар. Себебі жаяу жүру адам үшін пайдалы табиғи жаттығу. Осыны біле тұра адамдар аз қозғалады. Бүгінде кәсіпкер ғана емес, жайда қызметкердің өзі аяқ жетер жерге жаяу, жалпы емес сән салтанатпен жеткісі келеді. Көліксіз күнің қараң деп ойлайтын адамдардың қатары да күннен күнге көбеюде. Дегенмен жаяу жүрудің пайдасы көп,
сонымен қатар оның пайдалы екенін ұмытпағаныңыз абзал. Олай болса, жаяу жүрудің сіз бен біз білмейтін жеті қағидасын кәделеріңізге ұсынамыз. Жаяу жүру өзіңізді бір қалыпта ұстаудың қарапайым жолы. Кейбір спорттың түрі адамдарға кері әсерін тигізуі мүмкін, ал жаяу жүрудің ешқандай зияны жоқ. Керісінше, оның адам денсаулығына пайдалы тұстары өте көп. Салмағыңызды бір қалыпта ұстауға көмектеседі. Аустралиялық ғалымдар 2013 жылы зерттеу жұмысын жүргізді. Олар 822 адамның салмағын өлшеп, әр қатысушының 4 жылдың ішінде 1 килограмм 400 грамм қосқаны анықтады. Жұмысқа көлікпен барғандардан жаяу барған адамдардың салмағы 900 граммға кем екені мәлім болды. Қаныңыздағы қант мөлшерін реттейді. Жаяу жүрудің арқасында қаныңыздағы қант мөлшерін реттеуге болады. Зерттеулерге сүйенсек, тамақтан кейінгі 15 минуттық серуен қандағы қант мөлшерін реттеуге көмектеседі. Есте сақтау қабілетіңізді арттырады. Аптасына 3 рет 40 минуттан жаяу жүретін жандардың есте сақтау қабілеті 2%-ға жақсарады. Жаяу жүру жүрек ауруларының алдын алады. Күніне кем дегенде 15 минут жаяу жүрген адам жүрек ауруларының алдын алады. Қатерлі ісіктің кейбір түрінен сақтайды. Жаяу жүру зат алмасу процесін жақсартып, иммунитетіңізді көтереді. Америкалық онкологиялық орталық күніне 1 сағат жаяу жүрген әйелдердің сүт безі қатерлі ісігіне қарсы күресуге қауқары бар екенін айтады. Жаяу жүру тегін әрі пайдалы. Жаяу жүру үшін тек ыңғайлы аяқ киім мен ынта болса болды. Келі эфирде қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы. Бүгін елімізде өртке қарсы қызмет күні. Салмағы ауыр салада қызмет ету жүректілік пен батылдықты, тәуекелшілдікті талап етеді. Себебі тәуліктің кез келген уақытында олар қара басын қатерге тігіп, адамды ажал аузынан арашалап қалуға даяр жүреді. Ал өміріне қауіп төнген адамды қызыл жалынан құтқару, лапылдаған отпен күресу осалдың ісі емес. Бұл саланың мамандары үшін атақ абырой бірінші орында емес. Ең бастысы мамандығына деген адалдық. Өмір мен өлім қатар келген қас қағым сәтте қорқынышты жеңіп, жанкешті әрекеттерге барған ер жүрек жандар арамызда көп. Олардың ерлігі қашанда өзгеге үлгі болмақ. Қадірлі көрермен, дәл қазір өрт сөндіру қызметінің ардагері Ғани Байменов бағдарлама төрінде қонақта. Ғани мырза, қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай, Ғани мырза? Шүкір, жақсы, сау болыңыз. Жалпы енді бізде өрт сөндіру қызметі сонау кеңес одағы кезінде құрылды. Өрт сөндіру қызметі кеңес одағында 1918 жылы 17 сәуірде жас кеңес мемлекеттік өртке қарсы қызмет шараларына декрет қаулысына қол қойылған болатын. 2018 жылы 100 жылдығы аталып өтті қазіргі таңда. Енді аға, тәуелсіздік алғаннан кейін бізде өзгерістер енді. Жалпы өрт саласында да бір алға жылжуы деген секілді өзгерістер орын алды ма біздің аймағымызды алып қарайықшы? 1995 жылы Қазақстан Республикасы егемен ел алғаннан бері өзіміздің Қазақстан Республикасының төтенше жағдай комитеті, онан бері төтенше жағдай агенциясы, төтенше жағдай министрлігі құрылып, қазіргі таңда қызмет атқарылып жатыр. Оның ішінде өртке қарсы қызмет саласы бар. 19 қазан 1995 жылы құтқарушы күні болып есептеледі қазіргі таңда. Әрине, кеңес одағындағы техникалар мен қазіргі техникалар заман ағымына байланысты дамып келеді. Әлдеқайда жаңарды дейсіз ғой? Мен өзім жалпы айтқанда 90 жылдан бастап қызмет еткем. 90 жылдан бері ол кездері ЗИЛ-130, ЗИЛ-131 өрт техникалар болатын. Қазір заман талабына қарай техника, күш құралдар дамып келеді. Апат құтқару автомобильдері бар, жоғары деңгей техника, КамАЗ-тар, өрт құрал саймандары бәрі қазір дамып келеді қазіргі таңда. Жалпы енді бұл салада қанша жыл қызмет еттіңіз? Жалпы 1990 жылдан бері 30 жыл. Енді жаңа айтып жатырмыз, өрт сөндіру екінің бірінің қолынан келмейді, жүрегінің тігі бар нағыз азаматтар ғана бұл салада қызмет атқарады дедік. Жалпы осы салада қызмет атқарып жүрген кезіңізде асқан батылдық ерлігімен ерекшеленген жандар есіңізде ме? Жалпы өртке қарсы қызметінде барлық қызметкерлердің енді бұл жерде айта кететін жайт,
мысалы 1996 жылы оңтүстік мұнай құмкөлді мекенінде апат жағдай болды. Ол кезде қазіргі Торғай Петролиум, ол кезде Лукойл скважин апат жағдайда болды. Мұнай мен газ атқылау кезі болған, соған шақыру болды. Ол кезде как раз 1996 жылдары жаңағы жоғарыда айтып өткендей ЗИЛ-300 деген ЗИЛ-131 техникалар болатын. Қазіргі таңда АГВТ тағы басқа техникалар бар. Ол кезде ақберен скважиндер апаттар жұмыстары Ақтөбеден келетін. Қазіргі таңда төтенше жағдай базасы өзіміз Қызылордада ашылды, ақберен. Сондай жұмыстар кеңілікте өрттер болды, сөндірілді. Бұлайынша жалпы қызмет бір-біріне сай келеді ғой, енді жалпы өрт тактикалық қызметтері бойынша жұмыстар атқарылады. Жалпы біздің мақсатымыз сіздер мамандықтарыңызды емес, адами борыштарымызды оқиға үстінде орындаймыз дейсіз ғой. Жалпы аға, бұл салаға екінің бірі келе бермейді деп тағы да айтамыз. Жалпы өзіңіз осы салаға қалай келдіңіз, қашан келдіңіз? Енді мен өзім 1969 жылы осы Қызылорда қаласында Байменттер әулетінде дүниеге келгем. 18 жасында Кеңес одағында 1997 жылы Германияда шет мемлекетте Варшавалық келісімшарт әскери тобы дейді ғой, германиялық кеңес әскери тобында қызмет атқардым 2 жыл. Азаматтық борышымды өтеп 20 жасында әскерден келген бойым еді. Бір күні Шанхай бетінде көшеде келе жатсам, ол кезде гарнизон қала бойынша екі ақ әскерлендірілген өрт сөндіру бөлімі болатын. 63-ші қазіргі таңда 2-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде орналасқан. Сосын Шанхай беттегі 64-ші әскерлендірілген өрт сөндіру бөлімі. Сонан Шанхайдағы өрт сөндіру бөлімінен көшеде келе жатқанда бірінші қотты өтіп кетті. Вакау бұрылған кезде вакау асектен ПТВ түсті, переходник дейді ғой. Соның алдында қарасам екінші қот артында келе жатқан, сосын жігіттерге тоқтатына құралдарын түсіп қалды деп беріп алдым. Енді сол кезде жігіттер айтады ғой, біз сияқты өрт сөндіруші бол деп. Енді қазіргі таңда үлкен ақсақал ардагерлеріміз ғой, батасын беріп. Сол себептері болды ма, Алланың қалауымен сол 90 жыл көп ұзамай құмкөл елді мекенінде оңтүстік мұнай газ өрт сөндіру бөлімі ашылып, сол 90 жылдан бастап өрт сөндіру қызметін басқардым. Қызмет атқарып 2011 жылы зейнеткерлер қатарына 26-42 күні қосылып, енді қазіргі таңда да кәсіби өрт сөндіру нефтяной компанияларда жеке өрт сөндіру қызметтерінде қызмет атқарып келемін. Енді өрт сөндіру саласында қызметінде дейікші, әбжіл әрекеттерге дер кезінде бару үшін адам бойында қандай қасиеттер болу керек? Дер кезінде оланда бұл жерде барлық қызметтер бір-біріне байланысты, әркімнің өз міндеті, қабылданған ант болады. Әрбір өрт сөндірушілер анттарына берік, оны көзіміз көріп жүр. Атқарып жатқан қызметтерімізге толық көңіліміз көңілге қонымды, онда көріп жүрміз. Енді әдеттегідей мынау қызмет барысында ең бірінші диспетчерлік қызмет болады. Көбінесе қыз балдарымыз отырады. Сол қабылдаудан бастап, барлау жұмыс дейді, өрт дабыл түскеннен бастап, өрт ошағына, өрт шақырылған жерге баруы бар, оны өрттің бетін қайтаруы бар, оған дейін адам құтқару, тағы басқа дүние мүліктерін аман алып қалу жұмыстары шаралары, өртті толық сөндіру шаралары сол күнделікті тәулік бойы атқаратын қызметтер. Енді өрт сөндіру қызметінің ардагері ретінде айтсаңыз, жаңа әбжіл әрекеттерге дедік, сонымен қатар жаңағы қызмет еткен жылыңызда көзсіз елікке барған сәтіңіз есіңізде ма? Енді қызметтердің бәрі бір-біріне ұқсайды ғой, қанша жылдың бері мысалы. Енді 1996 жылы тетіс өртенді, туннел, лабиринт ретінде жер астында жоғары кернеуді тоқтар тұйықталуына байланысты өрт болды. Соған ол кезде кип 8 дейтін 20 пунктінен құралып, кип 8-мен жұмыс жасау, 2 сағат жұмыс, 2 сағат дейін звено болып ауысып отырады ғой. Қазіргі таңда жаңа бір айтып, жоғарыда айтып өттім, дамып келе жатыр деп. Аппарат сұрасын, драгер бар мысалы.
солар бойынша жұмыс істелініп жатыр. Сондай-сондай жұмыстар бойынша келгенде. 2011 жылы сентябрьде кешкісін бір вызып түсті. Енді ол таң атқаннан тәуліктік кезекілікті таң атқаннан басып, ана тері венерологиялық емханасына түсті бірінші. Хлорды залалындыру жұмыстарына бастадық. Оның арасында түсінген коттедж өртенді, кешке таман тағы вызып болды сол тәулікте. Үш қабатты этажи, газдан жарылған ғой, үш подъезді. Соның бірінші подъезден кіргенде, үшінші подъезден бірақ шығуға болады жарылған сонша. Сол әдеттегідей, көсқы қызметтер облыс бойынша подполковник Ахмет Қадырхан бастаған кезек жетекші майор Қаратай Бескермес бөлімше боп шақырылған жерге бардық. Әрине, бұл жерде бүкіл гарнизон бойынша жұмылдырып, әрине, адам құтқару жұмыстары, мүлік өрт сөндіру жұмыстары әдеттегідей жүргізілді. Осындай жұмыстар. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз, тәуелсіздік жылдарында қызмет атқарған тұста бізде техникалар көп болмады. Қазіргі таңда жайымен деп ақырындап дамып келе жатыр, шүкір ғой деп жатырсыз. Енді сол жылдары сіздер бір арнай техника жетіспеген сәттерде қалай сіздер өртті сөндіріп, сол жаңағы оқиғадан қалай шығатын едіңіздер? Ол енді бар техникаларды пайдаланып, әрине тиімді пайдаланып, бұл жерде әрбір секунд рөлденеді ғой. Сөйтіп өрт сөндіру, қосымша гарнизонның бөлімшелер келіп, сондай жұмыстармен толық өрттерді сөндіріп, қызметтер атқарды. Енді нағыз ерлік, ар мен намыс, сонымен қатар батырлықтың үлгісі дейді, иә? Сіз қалай ойлайсыз? Өрт сөндіру қызметінде бір нағыз жаңағыдай қалай айтсақ екен, өрт сөндіру қызметінде жұмыс атқару үшін ер адамның бойында қандай қасиеттері болу керек? Енді өрт сөндіру бұл енді әрине әрбір ер азамат болғаннан кейін қасиет болу керек. Мысалы отан сүйіспеншілік болады, жаңағы айтпасы өртке қызмет, өзін жаңағы адам құтқару жұмыстары, тағы басқа құтқару жұмыстары бірінші мақсатта қойылып, және де өздерін бөлімше, мысалы бөлімше командирі, кезек жетекші барады, адам құтқарумен қоймай, өзінің жеке құрамына да жауапты құтқаруға. Мысалы енді жалпы өрт сөндіру қызметкерлерінің өмір мен өлім арасындағы бұл қызмет саласы ғой, қанша өміріне қауіп төнсе де батылдыққа баруына не себеп? Ол мамандығын сүйгеннен бе, әлде адами борышын сезінгендіктен бе? Екеуі де жатады ғой, маман сөзі және де адами жаңа борышын сезінуде, ол екеуі де қатар кіреді. Енді сіздің ғұмырыңызда осы өрт сөндіру саласында қызмет еткен жылдар түрлі қызықтар болды дедіңіз, иә? Жалпы осы мамандықтан бір алшақтап кеткен жандар болды ма? Бұл мамандық аса қауіпті екен, қиын екен, мен өйтіп өмірімді тәуекелге бел байлай алмаймын. Ондай болған жоқ. Себебі ең бірінші өрт сөндіру қызметіне кіргенде, мысалы мен 90 жылы кірдім, алғашқы дайындық курстары өтеді, сосын сынақта тапсырылып өтеді, сосын жаңағы жас өрт сөндірушілерді психологиялық жаңағы шыдамдылығын бәрі тексеріп барып қабылданады, толық өтеді. Сосында бізде ВАЗы ГДЗС деген бар, газ түтіннен қорғау қызметі, оның ішінде лабиринттер бар, сонан өтеді. Ол енді постоянно уақыт не бойынша, кесте бойынша сабақтар жүргізіліп тұрады. Жігіттердің психологиясын, жаңа нелерін бәрін дайындайды тұрған. Ондай жарты жолдан тастап кеткен жігіттерді көргенім жоқ, ондай болған жоқ. Дұрыс айтасыз, қазақтың жігіттері шынымен де нағыз батыр, батыл дейсіз, ер жүрек жандар дейсіз ғой. Арнайы сабақтары өтіп тұрады дедіңіз, иә? Күн тәрті бойынша. Үш жүзінде теория бойынша дейді ғой. Күнделікті өткізіледі. Онымен қоса нормативтік жаттығу болады. Мысалына ПТВ дейді. Жауынгерлік киім кию, оның өз уақыттары бойынша, дабыл бойынша шығуы бар. Шабуыл саты бойынша жауынгерлік қанат жаю. Әрқайсысы күн дегенде кесе қойып қойған, сол кесе бойынша сабақтар жүргізіліп отырады. Жас келгендердің білімдерін
білімден ұлғайту, жаңа білетіндерін жаңа шыңдау жөнінде арғы. Енді қазір сіз зейнеттесіз, е? Қазіргі таңда да бір жаттығуларды қарап, теориялық тұрғыдан ізденіп, бір өзіңізше... Мен жаңа жоғарыда айтып отым ғой. Мен әзірге пенсия шыққан менде енді ер адам үйде қарап отыра алмайсың ғой. Яғни вақтылы жұмыста, жеке өрт сөндіру саласында жұмыс істеймін. Сонда да жаңағы айтқандай күн тәртібі бойынша жас колледж бітірген балдарды тәрбиелейміз, дайындаймыз. Сондай жұмыстар. Сосын осымен қатар мен өзі шет мемлекетінде Германияда Варшавский договорды келгеннен кейін біз ардагерлер санаты болғаннан кейін жас өспірімдерді военный патриотический тәрбиелермен жұмыс жүргіземіз. Сосын жаңағы мына жас сарбаз бар, солармен бірге өрт сөндіру бөлімдеріне барып, жігіттердің тәулік қызмет тыныс тіршілігін көрсетіп, көздерімен көріп сөйтіп неғып айтады. Жас балалардан жастардан бастап тәрбие жұмыстарын жүргіземіз. Енді дәл осы салаға қазіргі таңдағы жастардың қызығушылығы қаншалықтаған? Қазір жас жігіттер талаптар көп. Дәл осы салаға, е? Дәл осы өрт сөндіру, адам құтқару қызметіне талаптары көп қазір. Өз еріктерімен келеді ғой, талпынып. Талпынып келеді. Арнайы оқу оқып келеді. Колледж бар, академия гражданской защиты бар, көкшетауда, азамат қорғаныш академиясы. Арнайы мамандар оқып келеді. Арнайы шенімен келеді, қызметтен арғы жалғастырады. Жеке құрамдар колледж бітіреді, жаңағыдай оқуларын бітіріп келеді. Жаңағы айтқандай ғой, сынақтан өтіп, жұмыс қызметі қабылданады. Жалпы енді өзіңіз зейнетке шықсаңыз да бұл саладан алыстамаған екенсіз. Балаларыңыз қай салада? Енді Аллаға шүкір, 7 балам бар. 4 қыз, 3 ұл. Енді олдарым әлі кішкентай, енді 9 бітіріп жатыр. Алла қаласа, өртке қарсы қызметін саласын жаңағы таңдап, енді әлі ертерек олды екі ойлы болып жүр. Или әскери жағын екеуін таңдап жатыр. Оның кейінгі балам әлі кішкентай, енді 4-ші класс оқиды. Дегенмен де бұл дәл осы салаға, нағы осы салаға барам десе, ешқандай қарсылық көрсетпей, қолдау көрсетеміз. Әрине, қолдау көрсетеміз. Енді осы тұста өзіңіз біздің көрермендерімізге құттықтау лебіз тілегіңізді білдірсеңіз. Кешегі күні отқа оранған өрендер нөмірі бірінші мамандарын өрт сөндіру бөлімінің ауласында тағзым етіп кеше Құран оқытылып, әруақтарына Құран бағышталды. Я осына бір айта кететін жайт, ұйымдастырып отқан сайда ардагеріміз бар, Қызылорда облысы төтенше жағдайлар ардагерлер төрағасы Мұсайып Мұрат ағамыз бар, департамент басшыларға, қызметкерлер, жеке құрамдар және ардагерлер атсалысқан осыған баршасына алғысымды білдіргім келеді. Және мына сіздердің қызметтеріңіздің жемісті болуына нәсіп етсін. Мына кешегі мына Қазақстан Республика бойынша төтенше жағдай болып отыр, су тасқыны. Мына зардап шегіп жатқан халыққа енді Аллах сабыр берсін, оңын тапсын. Баршаңызға еліміз тыныш, халқымыз аман, мамыражай аман болсын. Жақсы, рахмет аға, сізге де ерен еңбектеріңізге біз үлкен алғысымызды білдіреміз. Студиямыздың төрінен табылып, әдемі әңгіме құрғаныңызға көптен көп алғыс. Мерекелеріңізбен тағы да шын жүректен құттықтаймыз. Бала тілі бал, өнерлі бала өрге жүзер. Адам болатын бала алысқа қарайды. Айта берсек, бала туралы мақал мәтелдер көптің қасы. Бала дарынды, өнерлі, талантты және жан жақты болса, оған да таң қалмасқа болмас. Сондай жас таланттардың бірі Дәулет Әбдіғаппар және оның ұстазы Гүлжайна Сейхімбаева студиямыздың төрінде қонақта. Қош келдіңіздер, көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы. Гүлжайна ханым, айтыңызшы, енді шәкірттің талапты болуы, талантты болуы ұстаздың жемісі деп білеміз, е? Жалпы шәкірттеріңіздің талапты болуы үшін сіздер қандай әдіс-тәсілдерді қолданасыздар? Әдіс-тәсілдерді баланы шығармашылыққа баулып, бос уақытын тиімді ұйымдастырып, балаларды білімге, шығармашылыққа
тәрбиелейбіз. Енді бізде Дәулет әнде айтады, сонымен қатар есепті де жақсы шығарады, түрлі ғылыми жобаларда да өзін бағын сынаған екен. Жалпы Дәулет, бұл жаңағы сайыстардың барлығына, сонымен қатар оқуға да қалай уақыт табасын? Барлығына үлгеру саған қиынға соқпайды ма? Жоқ, қиынға соқпайды. Менің атам математик, әжем бастау сынып мұғалімі. Маған сол атам мен әжем көмектеседі. Сол кісілердің жаңағы бойындағы, қанындағы қасиет саған дарыған, е? Есепті жақсы шығарады екесің. Жалпы қай пәнді жақсы көресің, Дәулет? Мен барлық пәнді жақсы көремін. Оның ішінде сүйсініп оқитын сабағым математика сабағы. Жалпы енді біз, Дәулет, сені кітапты көп оқиды, сонымен қатар мәнерлеп оқу сайыстарында өзін шыңдайды деп естідік, е? Бүгін бізге қандай өлең алып келдің? Мұқағали Мақатаевтың «Үш бақытым» деген өлеңін алып келдім. Ал жарайсын? Мұқағали Мақатаев, «Үш бақытым». Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбаттырақ алтыннан нархым менің. Ал екінші бақытым тілім менің. Тас жүректі тілімнен тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түңілсемде, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай-ақ келдағы отал менен. Түтін түтет өз өрбі көгере бер, немерелер көбейсін шөберелер. Жадыңда ұста жақсылық күтпегейсің, от емес, оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар ала қанда, мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан, Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға. Ой, жарайсың, Дәулет. Гүлжайна ханым, енді осы тұста өзіңіздің шәкіртіңіздің жетістіктерін бізге ала келген екенсіз, е? Таныстырып өтсеңіз. Бізде Дәулет талантты бала, дарытты бала. Дәулеттің алты бала атты кітапқа енгізілген. Дәулеттің көп деген жаңағы қандай сайысқа барса да жүлделі орындармен оралады. Сайыстарда соның ішінде ата өтетін болсам, Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 30 жылдық мерекесіне орай ұйымдастырылған тәуелсіздік ел мерейі атты республикалық шығармашылық байқауында өлең шығару номинациясы бойынша үздік нәтиже көрсеткені үшін бірінші дәрежелі дипломмен марапатталды. Және де сонымен қатар бастауыш сынып оқушылары арасында ұстаз еңбегі ұлы еңбек тақырыбында аудандық ғылыми тәжірибелік конференциясында дипломмен марапатталды. Және де Шел аудандық жас математик зияткерлік конкурсында бірінші орынмен марапатталды. Мектебіміздің ұйымдастыруымен өткізілген жас шахматшы сайысында бірінші орын дипломмен марапатталды. Аха, енді жетістіктерінің барлығы Дәулеттің көп екен, е? Бұның барлығы осы жылы ма, әлде түрлі? 22, 23, 24 жылдар аралығы алдындағыларын алып келмедім. Өйткені көп болғандықтан бір шамасын ғана көрсетуге алып келген болады. Енді түрлі сайыстарда бақ сынап, жетістікке жетіп, барған сайыстарында жүлдемен оралады, жүлдесіз қайтпайды деп жатырсыз. Жалпы сіздердің өздеріңіздің жаңағы шәкірт тәрбиелеуде бір ерекшеліктеріңіз бар болып тұрғы осы тұста? Енді көбіне балаларды шығармашылыққа қарай бағыттаймыз. Түске дейін жаңағы жоспарлы түрде сабағымыз жүреді мектебімізде, түстен кейінгі уақытта үйірмелеріміз бар, соған қатыстырамыз және балаларды дайындаймыз. Енді баланың, Гүлжайна ханым, осы тұста өзіңізден сұрағым келіп тұр, баланың талантты, талапты болу үшін оның бала кезден қасиетін ашу керек пе, әлде бала бір өзі ынталы болып, бейімделіп тұрады ма? Енді осы тұста екі жағдайда да жаңағы кей балалар жетелеуде де қажет етпейтін дарынды балалар да бар. Кей балалар жаңағы үйдің, отбасының
ықпалымен де дарынды болады. Дәулет соның екеуі де бойында бар деп ойлаймын, сол екі қасиеттің де. Мектепте біз тәрбиелеп жатсақ, үйде атасы мен әжесінің еңбегі осы жерде айта кетпесек болмас деп ойлаймын. Атасы мен әжесінің тәрбиесі бойына әбден сіңген. Енді жас математик сайысында жүлделі орынмен оралды деп жаңа өзіңіз айтып өттіңіз. Жалпы саған есеп шығаруда атаң мен әжең көмектеседі, иә? Иә. Саған сен күрделі есептерді шығаруда қиналмайсың ба? Жоқ, қиналмаймын. Аха. Дәулет, енді сен бос уақытыңды қалай өткізесің? Жалпы сен кітап оқисың, өлең шығарудан да сайысқа түседі екенсің, мәнерлеп оқудан да. Одан қалды жас математик деп жатырмыз, сені ән де айтады деді. Жалпы бос уақытыңды сен қалай өткізесің? Мен бос уақытымда атаммен шахмат ойнаймын, әжеме көмектесемін. Және қазақ ертегілерін көп оқимын. Қазақ ертегілерін көп оқисың, е? Ал енді дәл қазір біздің көзімізге Дәулеттің мойнындағы медалы, е? Бұны қай жақтан алдыңыздар? Дәулет, мынау бірінші медаль, бұл жаңағы математикалық олимпиадаға, жас математик олимпиадасында алған медалі. Екіншісі шахматқа қатысып алған медалі. Үйірмелерден тағы да қатысады, иә, мектепшілік үйірмелерге де қатысады шахматтан. Жалпы енді Дәулет осы тұста бізге айтшы, сен достарың да осындай өнерлі жан жақты ма? Иә. Енді саған қиынға соқпайды ма? Мәселен, сен түрлі үйірмелерге қатысасың, сабақты қай кезде оқисың мәселен? Мен сабақты сағат 8-ден бастап 12-ге сейін оқып, түстен кейін үйірмелерге қатысып, үй тапсырмаларын орындаймын. Сөйтіп, уақытымды сөйтіп өткіземін мектепте. Гүлжайна ханым, енді сіздердің мектептеріңізде үйірмелер өте көп, иә? Шахматтан тағы да, мысалы, басқа да шәкірттеріңіз бар ма? Енді өзіңіз оқытушы ретінде айтып өтсеңіз. Шахматтан үйірмеміз бар. Сосын кейін қыштан сурет салу, балаларды шығармашылыққа тәрбиелеу, сосын қыздарымызға би үйірмесі бар. Қазіргі заманға, заман талабына сай робототехникалық үйірмелеріміз бар. Соған балаларды жаңа таэквондо, ұл балаларға дзюдо деген сияқты спорттық үйірмелеріміз де бар. Балалар өз қалауы бойынша үйірмелерге жазылған, сол бойынша барып отырады. Енді бала болғаннан кейін оның бойында еркелігі де болады, кейде айтқанды тыңдамай бұзықтық жасайтын кездері болады. Сондай кездерден қалай шығасыздар сіздер оқытушы ретінде? Енді әр баланың, мысалға менің сыныбымда 20 бала болса, оның мінезі бәрі бірдей бола бермейді. Жаңағы Дәулет сияқты дарынды балаларымда бар, барлығын тілін табуға тырысамыз. Жалпы барлық үйірмелерге қатысуға мүмкіндіктері бар балалардың, иә? Бар балалардың, иә. Сіздер бір арнайы бағыт-бағдар бересіздер ме? Сен осы үйірмеге қатыс, сен талантың бар, немесе сен есепті жақсы шығарасың, біз сені математикалық сайыстарға алып барайық деген секілді бағыт-бағдар. Бағыт-бағдар беруге тырысамыз, бірақ бала өзінің жүрек қалауымен де таңдайды кей балалар. Жоқ, мен мына жақты таңдаймын деген сияқты, жаңа математик балаларымызда жаңда бізде сосын кейін айта кетейін, актерлық шеберлік деген де бар, қазір бізге қосылып жатыр. Оған да қатысатын балаларым бар. Мысалға, балалар өз таңдайды жүрек қалауымен. Осыған барамын, мына үйірмеге барамын деп біз қолдау білдіреміз балаға. Жалпы енді Дәулет жаңа айтып қалды, қазақ ертегілерін оқығанды жақсы көремін деп, иә? Қандай кітаптарды көп оқисың? Алпамыс, Алдар көлсе, Тасша бала, Мақтағыз бен Мысық, сонда ертегілерді көп оқимын. Сен енді үйінде, Дәулет, сен жалғыз баласың ба, әлде тағы да бір бауырларың бар ма? Мен Нартайда өзім атам мен әжеммен бірге тұрам, Жақайыпқа барғанда бауырларыммен бірге тұрам. Үйде үлкені сен ғой, е? Әлде? Сен өз бауырларыңа бір кітап оқуға нұсқап отырасың ба? Сендер оқындар, немесе бір әріп танытып? Иә, нұсқап отырамын. Сендер ақылды болыңдар,
осы сабақтарға жауап беріп отырыңдар деп отырам. Аха. Жақсы, енді Гүлжайна ханым, жаңа Алтын бала кітабында Дәулеттің аты сонымен қатар жұмыстары енгізілген дедіңіз, е? Бізге толығымен айтып өтсеңіз. Тағы да қандай жетістіктері бар? Дәулеттің өзі айтады ма? Дәулеттің өзі айтады, Алтын бала. 2021 жылы Қазақстан Республикалық шығармашылық байқауында бірінші дәрежелі дипломға ие болдым. Республикалық жас математик олимпиадасында бірінші дәрежелі дипломмен медальмен марапатталдым. Және аудандық жас математик байқауында да тағы бірінші дәрежелі дипломға ие болдым. 2022 жылы 1000 бала интеллектуалды сайысында эссе жазу байқауында екінші орын алдым. Және тағы басқа сайыстарда бірінші дәрежелі дипломдарды алып келем. Аха. Жалпы енді бұл жетістіктердің барлығын алуға, сонымен қатар жүлдемен оралуға бір ерекшелік керек деп ойлаймыз, е? Жалпы енді Гүлжайна ханым, осы тұста бізге айтсаңыз, шәкірттеріңіздің барлығы осындай дарынды, талапты өнерпаздар ма? Барлығы деуге келмейді. Енді сонымен қатар жаңағы балаларымызда көп шығармашылықты, жаңағы ізденісті көп талап ететін балалар да бар. Олармен жұмыс жасаймыз. Енді оқытушы ретінде осы тұста бір ұстаздарға өзіңіздің атыңыздан айтатын бір керек кеңестеріңіз бар ма? Бір баланың талантын ашуда бір осындай әрекетке барсаңыздар, жетістікке жету үшін осылай ынталандырсаңыздар деп. Балаларға тәрбиелеуде, дарынды балаларға ерекше көңіл бөліп, олардың бағытын дұрыс бағыттап, сол бағытқа қарай беттету керек. Көп уақытын жұмсай білу керек деп ойлаймын. Ұстаздарымызға айтатын әріптестеріме, шаршамай осы балалардың шығармашылығын арғай шыңдай білу керек. Жақсы, бүгін студиямыздың төрінен табылып, сүбелі сұхбат құрғандарыңызға, әдемі әңгіме құрғандарыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Дәулет талмасын, шаршамасын, сіздерде шығармашылық табыс тілейміз, жұмыстарыңызға, қызметтеріңізге. Көп-көп рахмет, аман сау болыңыздар.